Сенің жынды класстастарың. Яла бетіндегі немене бәле шешіп отырсың? Киіп аласашы, маскамен әдемі екен. Ей, серьезно. Қоңырау болсын да. Көтіңді айырын да. Ей, жылама. Қоңырау болсын. Қоңырау болды ғой. Келесі қоңырауда көтіңді айырын. Болды, жылама. Айдос. Арман, Арман. Медет. Ой, ағай. Кешіріңіз, ағай. Сізге емес, ағай. Так, Медет Асқар немен журналда бестерін көбейіп кеткен? Ағай, қойыңыз, төртте араластырып қойып еді ғой. Ей. Аружан, Аружан. Көрініп тұр. Қарсы көрініп тұр. Ей, не көрініп тұр? Сабақ оқып келгені көрініп тұр, ағай. Ми бүйтіп шашырап жатыр жерге қарай. Миың жинап. Миың жинашы, бүйтіп салып-салып қойшы бәрін. Сенің районыңдағы братаның. Назерке, сенің классыңда оқи ма? Ә, братан. Бір ВК-сың ба, агентің ба, тауып берсей маған. Магазинге бар да, бір пачка темекі мен 2-литровый кола алсашы, маған 50 теңге. Жетпейді ғой, братан. Жеткізсей. Мен ішіп алып қуып кеткенмін ғой, короче. Магазинге барып сағыз ала берген ғой. А чё, қызық емес па мына? Қызық қой, брат. Бақалар бар, барлығымыз келатыр. Не ғой, брат? Брат? Брат дейсің бе маған? Брат дейтін бір жерде. Құрбан, осы сен ударың денең тайсындігіндей, е? Қумарсың. Салтанат деп қоясың ғой, салтанат. Братан, неғып сен бәрі спальный дейді? Ұрғанымды ұйықтатамын ғой. Сақ қой. Турникке қанша тартыласыңдар сендер? 7-8 ғой, брат. Ля, сен де кезінде 60-70 рет тартылатын едім. Армияға барып келген екен, басылып қалдық қой бізде. Жоқ, еш нәрсе істемеймін. Қойшы, брат. Жоқ, бос ұстасай. Ей, ей, оян, ей, ей. Қай жылғы бар мынау құлап жатқан? Амантай ағай. Балалар, бүгін көңіл күйім өте күшті болып тұр. Макбук алдыңыз ба, ағай? Жоқ, ей. Айлық түсті ма? Жоқ, ей. Енді не, ағай? Машина соғып алдым. Оның несі күшті? Мен машинам емес қой. А в этом он не остановилась. Типа остановка болған жоқ деп тұр ғой. Қумаша өйтіп тұрған жоқ қой. Қазақ тілін ашыңдар, орыс тілді, орыс тілді апайларым өздерге бөледі. Аш! Балалар, мына мектепті бітірген соң, мына елімізге, ең бірінші одан кейін ата-анамызға қызмет ету деген нәрсені ұмытпаңдар. Мына шетелде оқып келіп жатсаңдар да, өзіміздің елге келіп жұмыс істеңдер. Мен өзім шетелде оқығанмын. Қай жерде? Бішкекте. Синус 45 градуста 2-ден 1-ге тең, ә? Жоқ, ағай. Косинус 45 градуста түбірасты 2-ден 1-ге тең. Жоқ, ағай, қумаңыз. Болмаса өтсе екен, өт. Ертең ағылшын апайларының туған күні, соған не сыйласам болады? Аға, ең қымбат сыйлық қолдан жасалған сыйлық қой. Айфон сыйласаңшы. Айфон қолдан жасай ма адам? Аяқпен жасай ма енді? Отыр 2 саған. Блокнот сыйласаңшы. 5 саған. Отырыстан кейінгі әңгімелер. Кеше Макстың батясын іштім ба не? Иә да, құда, құда деп қойып іштім ғой, білесің ба? Артынан қатынымды былай ұста деп жүремін ғой. Ю, Макстың батясына ма? Иә да. Кеше Айка, Мадиналар келді ма? Сәуле де келді ғой, білесің ба? Сәуле де келді ма не? Иә да. Ю, деген жоқ. Сәулеге ештеңе деген жоқсың, бірақ балдарға жаман боқтады. Сен че, жыладың ғой сен, білесің ба? Қой, мен жыламаймын, мен өзім білемін ғой. Ой, мынаны қарасай сен, родной. Кім ана қасында жылап отқан? Алқаш Дәурен ғой. Не үшін жылап отыр? Білмеймін, сен жылағанға жылап отыр ғой. Құртан, өшіріп тастама, тарап кетіп жүрмесінші. Бүгін кеше 7-те сходняк, білесің ба? Не үшін? Кеше райондағы братандар таспен қуып жүрсің ғой, жынды ұқсап. Айтам ғой, ішіп алсам, алып кетіп қалыңдаршы мені деп. Қақын алып кеткен ғой. Ақеркеге туысқаным, туысқаным деп вечердің соңында жабысып отқан не, родной? Я сұрастырып көрдім ғой, руымыз сәл басқа екен. Ең патологын айтайын ба? А? Кеше Макстың әжесіне барып, темекі бар ма деп мойнынан қысып жібермейсің ғой, білесің ба? Иә да. Вокруг людей куча, но меня не. Ей! Мал! Атмайын ба деп қорқып кеттім ғой шында. Десеңші, басай бана. Райондағы братандар. Қаяқтан келатсың? Жарыстан кеттім, брат. Қатты жарысқан сияқтысың ғой сен. Біреу болды ма залда сенен басқа? Бір медалін берсе сорып тұрайық та. Бақ, Айдана дейтін қызбен сөйлесем ғой, короче. Қай Айдана, братан? Көшенің басында тұратын Айдана ше. 2004 жылғы ма анау? Иә, иә, ше. Ә, братан, мен қызым еді ғой. В смысле мен қызым? Алло, Айдана, екеуміз жүре алмаймыз, ренжімеші. Вообще звондамай маған. Ей, брат, қалайсың? Қай жақтан келатсың? Қай жақ бересің, брат? Ән сабағынан ғой, брат, ән сабағы. Е, бір ән айтып берші, бір дерзкий. Мен далада ән айтпаймын, брат. Далада ән айтпай? Жасыл жайлау, төкті гүлім, төккілім. Братан, ән ұран емес қой, жүрегің ұстамаса. Маған бәрібір, мына жерім ауырып тұрған шығар. Мұхит деген сен ба? Иә, братан. Не болды кеше телефон ар жағында демаламай жатсың ғой? Кеше реанимацияда болдым ғой, братан, просто. А, реанимацияда болдың ба? Братан, үйленейін деп жатырмын ғой. Е, дұрыс. Қалың малға 3 миллион сұрап жатыр қыз, бірақ. 3 миллион? Е, 3 миллионға 30-ка аламын ғой мен, ішінде новый қатынымен, 2-3 баласымен. Не қыл? Егер де біз шейх болсақ, Альманас, кешке боссың ба, бір жерге барып қайту керек еді. Қайда? Автосалонға барып, бір автосалон сатып алу керек еді. Мәлік шейх дестің ба? Не болды? Ей, анау жағдай түсіп, нашарлап, кедейленіп кетті ғой. Не болды оған? Кешегі мініп жүрген Ламборджини бүгін де мініп жүр дейді. Әйелім айтады кеше. Бурдж Халифаның төбесіне шығып Дубайға қарайық дейді. Сөйтіп Дубай алақандағыдай көрінеді деймін. А бір бәле дейді. Бізде мұнай бар, Иә. газ бар. По идее біз қазақтар сияқты өмір сүруіміз керек қой. Қалай ол? Экономдап сәл ше. Нені мынаның бәрін салып отыр, салып отыр. Басы айналады. Ауру халықтың жасы. Бүйтіп мойындары бүйтіп. Үшінші әйел алдың ба, Медет шейх? А, жоқ, соны әлі ала алмай жатырмын соны. Ей, ертерек тоқал алып қал, жасың 23-тен асты, ертең таңдап жүріп қаласың. Деп бөле. Амантай ағай. Ибн Аль-Фара. Ой, ағай, естідік, Дубайға барып кепсіз, көрдік, шешіп қоя берсеңіз болады. Иә? Иә. Айтты ма? Иә, айтты. Все, все. Барып қайтыңдар сендер де. Барыңдар. Күн сабақта кім жоқ қолын көтерсін. Айра махе. Айырасың деңдер, ей. Айырасыз, ағай. 5 сағат. 2 рет айырасыз. 2 рет 5. 3 рет. Көтіңді айырам. Ұлдар, сабақтан кейін қалыңдаршы өзіміз. Е, жоқ, ағай. Ей, бірақ деп. Е, жоқ, ағай, ұялмайсыз ба? Ей, мойындарынан шертеме шын бүйтіп бір-бір. Кім класста бор жеп жүрген? Айдана? Қалай? Ағай, не ол? Судырғым ұстап қалатын бар еді ғой. Не болды сонша күліп? Біреу бір жерін ашып тұр ма? Жабе аны, жап деңдер анау. Жап, жабе. Ағай. Аш,